Оңтүстік Судан президенті Сальва Кир мен елдегі көтерілішлер басшысы Риек Мачар уақытша бітімге келу туралы келісімге қол қойды. Бұл екі тараптың азаматтық соғыс басталған былтырдан бергі алғашқы кездесуі. Кир мен Мачар елде өтпелі үкімет құруға келісті. Билікке наразылар былтыр 16 желтоқсанда Оңтүстік Судан астанасы Джубада әскери көтеріліс жасамақ болған еді. Осының салдарынан елде қарулы қақтығыстар басталып 500-дей адам қаза тапты. Еске сала кетейік, екі тараптың келіссөзі Эфиопия астанасы Адис-Абебада өтті, ал ара ағайын қызметін сол елдің премьер-министрі атқарды.